Ауыл партиясынан президенттікке кандидат Жигули Дайрабаев Павлодар облысына барды. Ол өзінің үгіт-насихат жұмыстарын Екібастұз қаласынан бастады. Дайрабаев алдымен қалалық ардагерлер кеңесіне аялдады. Президенттікке үміткер интеллектуалды ойындарға да икемі бар екен. Кандидат облыс чемпионымен шахмат тақтасына жайғасып ойынды тең нәтижемен аяқтады. Сонымен қоса Жигули Дайрабаев базарға да бас соқты. Жергілікті жұртшылықтың базынасын тыңдап, дүкен сөресіндегі бағаны көрді. Сатушылар және тұтынушыларға саяси бірлестіктің сайлау алды бағдарламасын түсіндірді. Ешқандай делдасыз тікелей шаруалар осы нарыққа кеп тапсырады, осы базардан сатады. Мінекей халыққа бір шетінен қол жетінді бұл баға, екінші жағынан шаруаларға мүмкіндік.